Не болды ал? Дайындалмайсыздар ма? Адам жыныстатып. Енді қазір үйге барып жылайсыз енді. Ой, мен дайынмын ғой, Жұлдызай ғой, сөзін ұмытып қалып тұр ғой. Не болыпты? 2 қойды ғой, 2. Қоя берсін, не болыпты? 2 деген не? 2 ғой, ет емес қой. Әрең өттік қой. Әрең өттік. Жыламаймын мен. Немене жылайды екенмін? Жоқ, немене жылаймын айтшы. Қазір үйге барам, шай қойып, шайын ішіп, бүйтіп телевизор көріп, көрпе жабылып алып, жыламаймын. Просто андай көңілім басып кетуі мүмкін да, 2 қойды. Не болыпты? 2 қойды. Дауыс деген қай жерде бар өзі? Түлкібаста бар ғой. Қойшы. Ай, мен кеттім Түлкібасқа. Мына кісіге 7 или артық. Күлдірме, мұрным түсіп қалады. Жүрегім